Қайырлы күн, каналға қош келдіңіздер. Бүгін біз сіздермен ағылшын тілі пәнінен 7-ші сынып 3-ші тоқсан ТЖБ-ны қарастыратын боламыз. Әдеттегідей 4 дағдыдан тұрады. Тыңдалым, оқылым және жазылым, айтылым. Жазылым, айтылымға өзім жауаптарын реттілігіне қарап, спецификацияға қарап, жауаптарын дайындап қойдым. Сіздер міндетті түрде лайк басып, подписация етіп қойыңыздар және де бұл сабақты соңына дейін қарауға тырысыңыздар. Өйткені сабақтың барысында сіздерге лайфхактар айтылатын болады. Өздеріңізге ағылшын тіліне пайдалы білім аласыздар. Мен оған сенімдімін. Ал егер дайын болсаңыздар, кеттік. Бұл жерде listen to the recording twice and answer the question. Сабақтың кезінде сіздер ТЖБ-ны 2 рет тыңдайтын боласыздар. Write no more than 3 words or a number. Бұл жерде 3 сөзден көп емес, немесе бір сан жазу керек. Қараңыздар, сұрақты мен сразу жауаптарымен жазып қойдым, алайда қазір тыңдайтын боламыз. Бірінші сұрақтары. What did J.K. Rowling study at university? J.K. Rowling университетте не оқыды? What was your life when she was married? Ол тұрмысқа шыққан кезде оның жағдайы қандай болды? What town did J.K. Rowling prepare the first Harry Potter book? J.K. Rowling Гарри Поттер алғашқы кітабын қай қалада дайындады? How many publishers did she offer her book to? Баспашы, қанша баспашылар оның кітабын оған ұсынды. What was the name of the publisher's daughter? Баспашының қызының есімі кім болды? How many books were written later? Одан кейінірек қанша кітап жарыққа шықты дейді. Ал кеттік, онда жауаптары дайын, міндетті түрде бір тыңдап көрейік. Сосын барып жауаптарын оқитын боламыз. Ал кеттік. Rowling. J.K. Rowling is the author of the books about Harry Potter, played by Daniel Radcliffe in the films. At university, J.K. studied French and the classics. Her first husband was Portuguese, but unfortunately, the marriage was not a success. After, she was very sad and cried a lot. She was unemployed and poor. J.K. prepared the first Harry Potter book in the Nicholson's Cafe in Edinburgh. Then J.K. tried to find a publisher. She offered her first book to 12 publishers in England, but they didn't like it. Fortunately, a little girl called Alice enjoyed reading the first chapter. She is the daughter of a publisher, and he agreed to publish the book. 6 more books followed, and the films, of course. Now, J.K. isn't sad or worried about money. In fact, her life is more magic than Harry Potter's. Жауаптары дұрыс екен, қазір сіздер бір рет тыңдап шықтыңыздар, алайда сабақтың кезінде 2 рет тыңдайтын боласыздар. Жауаптары French and the classics. Екіншісі poor, кедей болған, Қайда? Edinburgh деп оқылады, на самом деле жазылғаны былай. Edinburgh деп оқимыз, біз. Бірақ дұрыс оқылу Edinburgh. Next 12, 12, Next Alice, одан кейін 6. Ал кеттік, онда тыңдалым осындай болды. Ал екіншісі бізде reading. Read the text carefully and answer the questions. Мәтінді оқып, сұрақтарға жауап беруіміз керек. Сұрақтардың келбеті былай. Бірінші бөлімі multiple choice, бір сұрақ, 4 нұсқа, біреуін дұрысын таңдауымыз керек. Екіншісі бізде yes, no, not given таңдауымыз керек мәтінге байланысты. Міндетті түрде бірінші не істеп аламыз? Оқып аламыз сұрақты, According to the author, how fast does this tropical storm need to be moving in order to receive a name? дейді. Яғни авторға сәйкес қаншалықты жылдам, қаншалықты жылдам бұл tropical storm in order to receive a name. Tropical storm need to be moving. Яғни қаншалықты жаңағы өзінің атын алу үшін қимылдау керек болатын дейді.
қаншалықты. Міне варианттары тұр, сұрақ жауаптармен беріп қойдым. Қазір мәтіннен табатын боламыз, я. Where does the author write this information to the question above? Мынау жоғарыдағы тұрған сұраққа жауап ретінде ақпарат қай параграфта берілген дейді. Онда қазір дәлелмен көреміз. Келесі. Yes, no, not given. Fishermen all over the world now when hurricane started. Fishermen, ол кім? Балықшылар, я, рыбак. По всему миру, әлемдегі рыбак, барлық рыбактар, балықшылар ураганның қай кезде басталатынын біледі дейді. Hurricanes usually start in the steppe-тен басталады дейді, шөл точнее даладан, я, айдаладан басталады дейді. The best place to hide from hurricane is indoors дейді. Так, ураганнан құтылудың немесе тығылудың ең жақсы жолы ол іште дейді, ішкі қабатта, үйде немесе үңгірде деген секілді. Humans' names are not given to the hurricanes. Адамдардың есімдері ураганға байланысты есімдер берілмеген дейді. Ал көрейік онда. Have you ever been to a hurricane? Hurricanes are serious weather storms. They can do a lot of damage. But what is hurricane? Another name of for a hurricane is a tropical cyclone. Cyclone. A hurricane consists of thunderstorms, torrential rains, and waves with winds up to 75 meter per hour, 75 meter per hour or higher. A hurricane is a tropical storm that starts out in the ocean and gathers speed and strength as it travels. When the winds inside these storms reach 39 meter per hour, сағатына 39 метр дейді. Міне жауап шыққан сияқты, я. How fast деп тұр, я, қаншалықты жылдам деп тұр. They are given names. An international committee developed the list of names. Hurricanes alternate back and forth between male and female names. Giving the hurricanes names makes it easier for meteorologists to identify and track certain storms. This makes it easier to announce hurricane warnings as well. Получается, бізде жауап міне over 39 meter per hour деп тұр. Екіншісі, яғни бұл қай параграфта? Екінші параграфта, міне мына бірде 1, 2, мына үшінші параграфта жауабы дұрыс. Ал кеттік онда келесі Fishermanға келмедік. Кеттік онда the best place to be during hurricane is indoors. Міне жауаптар шықты, я. Дұрыс қоя, получается, ең жақсы жолы осы ураганнан тығылудың. Away from indoors, windows and the doors дейді. Менеке жауабы. Получается, бізде не болды? Best place to hide? Yes. Үшінші жауап дұрыс. If the hurricane is very bad, you will probably be asked to evacuate and move to safer ground. And it's important to keep a bag ready that contains fresh water, long-lasting food, first aid kit, flashlight, rain gear, and other items that would be useful if you had to leave your home for a few days. Қарап тұрсаңыздар, мына жерде бізде fisherman туралы мүлдем айтылған жоқ, я, fish туралы айтылды, fisherman туралы айтылған жоқ, сонда not given ақпарат туралы берілген жоқ ол туралы. Одан кейін hurricane usually start in the step деп тұр ол жерде. Так, жоқ, я. Alternate back and forth between male and female names деп тұр. Identify track certain storms жоқ, поэтому no. Humans' names are not given to the hurricanes. Адамдардың есімдері берілмейді ураганға байланысты дейді. Так. Мына жерде жаңа ғана ол туралы мәтінді оқыдық, я. Мына жерде not given деп тұр. Берілмейді деп тұр да, мына жерде мәтінде не деп тұр? Беріледі деп тұр, қараңыздар. Міне, giving hurricane alternate back and forth between male and female names.
Giving hurricanes names makes it easier meteorologists identify track. Беріледі екен, сәйше no болады. Міне қазір сіздермен бірге readingді талқылап шықтық. Міне түрде дәлелмен талқылап шықтық, иә. Ал кеттік онда енді үшіншісі бізде writing. Сіздер осы үшінші тоқсанда екінші жартысында сіздер немесе бірінші жартысында ревью туралы өткен болатсыздар, иә. Ревью деген кез келген бір фильм немесе кез келген бір кітап жөнінде қысқа ақпарат. Әрине ол ревьюдің өзінің шарттары бар. Жаңағыдай ревьюдің шарттары, мысалы оның кітап немесе фильмнің аты қандай, ішіндегі ойнайтын негізгі персонаждары қандай, жанры қандай, иә, плот, яғни сюжеті қандай, кульминационный моменті қандай, сізге ұнады ма, ұнамады ма, ұнаса неге ұнады, сіз жалпы көрермендерге ұсынасыз ба деген фильм. Жалпы ревью деген осындай. Ал қазір бетеді, look at the films below. Міне төменде фильмге қарайсыздар, төртеу. Choose one of them to write a review about. Біреуін ғана таңдап аласыздар, соны review, обзор жазасыздар. Use linking words and connector in sentences to make some coherent paragraphs. Яғни параграфтар бір-бірімен байланысатындай етіп сіз ревью жазыңыз дейді. You can use prompts for your answer. Мына промпт мынандар сіздерге кішкене осы туралы ақпарат берілген, барынша осыны қолданыңыздар дейді. Енді сіздер өзіңізге ұнаған, өзіңіз білетін фильм туралы алыңыз, әрине. Мен қазір кішкене маған қызық болған The Ice Age атты алдым, ледяной век дегенді алдым, осы туралы жазатын боламын. Ал кеттік онда. Міндетті түрде жазылымның мына жерде шарты бар, қараңыздар. Осы шартқа сүйене отырып жазуымыз керек, өйткені жазылымды тыңдаған кезде, тексерген кезде осы критерийға қарап негіздей отырып тексереді. Мысалы, біріншісі атын жазу керек, иә, бірінші параграф. Actors, genre, екіншісі about acting, music, color, animation, special effects. Үшінші параграф, write why you like this film or don't like. Write the reason why you recommend the film or not. Жалпы сіз ұсынасыз ба оқуға немесе фильмді көруге, иә, әлде жоқ па, сол туралы жазу керек. Ал мен мына жерде өзім жазып шықтым, яғни осы шартқа, критерийға сәйкестігінде отырып. Ревьюдің аты бізде Ice Age. I would like to write about the film The Ice Age. Мен сразу мынаның шрифтін 14-ке ауыстыра салайын, сіздерге де көріну үшін. Так, I would like to write about the film Ice Age. The main characters are Manny the Mammoth, Sid the Sloth, and Diego the Saber-toothed Tiger. Енді аттары осындай, Ice Age-да негізгі кейіпкерлер. The genre of this film is adventure. Adventure, давайте, еще комедия ғой. Adventure comedy. It is an exciting computer animation about animals' adventures. The story takes place somewhere in the north of planet Earth during a southward migration of species during a great ice age. Ice Age is a 2002 American computer animated comedy adventure film directed by Chris Weitz from a story by Michael J. Wilson. Ice Age tells about the values of real friendship. When Sid and Manny come upon a small helpless human child, they decide to protect it and return it to its parents. Then they are joined by Diego the Saber-tooth. Thanks to Manny's bravery in saving Diego from certain death, they bond and become real friends. As any fairy tale, it has got a happy end. This story is entertaining, funny, and exciting. I recommend it to the lovers of computer animation. This cartoon is really worth seeing. Деп мен осы 4 параграфқа бөліп, иә, бір-біріне байланыстыратындай етіп, және мұна критерийға сәйкестендіріп жаздым. Сіз осыны жазсаңыз болады, немесе өзіңіз мына жерден таңдап алып, біреуіне жазыңыз. Мұндағы тұрған ақпаратты қосыңыз, иә. Ал кеттік онда, келесі бізде 4-ші дағды, ол әдеттегідей speaking. Speaking де өте қызықты. Бұл жерде 4 карточка берілген. Қараңыздар, сол сіздер 4 әртүрлі ситуацияға байланысты 4 карточка берілген. Сіздер таңдап аласыздар, сол туралы дайындалып, сіздер өз түсініктеріңізді айтасыздар. Енді қаласаңыздар, мен осы жаңағы описание бөлімінде қалдырайын. Өздеріңіз дайындалсаңыздар болады. Мына ішіндегі Indonesian Tsunami туралы оқып берейін. Сіздер сонда кішігірім өздеріңіз құрастырып, өз ойларыңызды айтасыздар. Indonesian Tsunami.
The massive tsunami that was in Indonesia on the day after Christmas in 2004 still stands as one of the most devastating natural disasters in recorded history. In all the chaos as waves up to 100 feet high covered the Indian Ocean coastline, some interesting stories came to light. One story was about a small boy named Martinez, who was washed away while playing soccer in Indonesia and spent the next 18 days floating in the ocean. He was finally rescued and taken to a hospital. Әрине сіздер мәтіннің барысын түсінгенде сіздер түсінік айта аласыздар. Мына жерде айтып тұр да, индонезиялық цунами, су алып кетуі, шайып кетуі немесе. Жалпы ол жерде қараңыздар, қатты болған цунами Индонезияда 2004 жылы Рождестводан кейін орын алған. Бұл именно осы рекорд болған, тарихта қалған табиғи апаттардың ең жаман, ең ауыр түрі. Ауыр болғаны. Яғни барлық хаустарға қарайтын болсақ, бұл именно Индиялық мұхит жағалауын 100 фитқа дейін шайып кеткен. Яғни осы туралы бір қызықты ақпарат жарыққа шықты. Оның бірі осы бір әңгіме шықты, Мартинес деп аталатын кіші бала туралы. Яғни ол Индонезияда футбол, американский футбол ойнап жүріп, су шайып кеткен, су алып кеткен, сөйтіп ол 18 күн осы мұхитта қалғып жүрген. Сосын барып оны ақыр соңында оны құтқарып больницаға жеткізген дейді. Бұл бір жағына бір қырына қарайтын болсаңыз өкінішті оқиға, екінші бір қырына қарасаңыз бір адам сенгісіз, сондай бір ауыр жағдай, бір қызықты деп айтуға да болады екен. Жалпы сіз қазір мені естіген болсаңыз, записта сіз жарайсыз, потому что сіз әрі аудармасын түсіндіңіз, әрі сөздердің дұрыс айтылуын түсіндіңіз. Енді сіз беймарал өзіңіздің ойыңызды айтсаңыз болады. Сіздермен бірге болған Ақтар Бейсенбайқызы. Жалпы сіздер маған әрі қарай каналға пайдаңызды тигізгіңіз келсе, каналға жазып достарыңызбен бөлісіңіздер, пікір қалдырыңыздар. Мен тек қана сіздерге пайдалы БЖБ, ТЖБ және ағылшын тіліне байланысты бүкіл қажетті пайдалы білімдер салатын боламын. Сау болыңыздар, келесі БЖБ-да, ТЖБ-да жолыққанша.